Саламатсыздар ма, студенттер? Бүгінгі тақырыбымыз азаматтық қоғам түсінігі және жалпы сипаттамасы. Жоспар, азаматтық қоғам ұғымы, азаматтық қоғамның қалыптасуы мен дамуы жайлы. Азаматтық қоғам идеясы ежелгі Грекия мен Рим мемлекеттерінен бастау алды. Алғаш рет азаматтық қоғам ұғымын анықтамасын Аристотель де кездеседі. Мемлекет деген не екенін анықтамас бұрын адамзат ұғымын нақтылау керек. Өйткені мемлекет азаматтардың және адамзаттық қоғамның жиынтығынан басқа еш нәрсе де емес дейді философ. Ежелгі дәуірде азаматтық қоғам мен мемлекет бөлінбеген және бір-біріне қарсы қойылмаған, себебі әрбір еркін азамат барлық саяси шешімдерді талқылау мен жүзеге асырудың дербес және толыққанды қатысушысы болды. Қазіргі заманғы түсінік бойынша жаңа заман Европа мемлекеттері қоғамның саяси, экономикалық, әлеуметтік және діни салаларында түбегейлі өзгерістер азаматтық қоғам қалыптасуының негізі болды. Азаматтық қоғам мәселелерін зерттеуге Гоббс, Джон Лок, Монтеско маңызды үлес қосты. Қазіргі заманғы азаматтық қоғам ұғымы өзінің нақты түсінігін 19 ғасырда неміс философы Гегельдің еңбектерінен тапты. Ол азаматтық қоғам мен мемлекетті дербес институтпен қарамастан, Гегельдің пікірі бойынша мемлекет азаматтардың жалпы еркі мен бостандығын, ал азаматтық қоғам жекелеген азаматтардың жеке мүдделерін жүзеге асыратын аумақтық ретінде сипатталды. Егер мемлекет заң үстемдігін сақтау үшін азаматтық қоғамның аумағына кірісетін немесе сот жүйесінің қызметіне араласатын болса, онда ол азаматтық қоғамға қарсы шыққандай болады деген қорытындыға келген. Гегель азаматтық қоғам дамуының нәтижесін және жеке тұлғалар жиынтығы арқылы олардың арасында байланысты көрсететінін айтты. Неміс философы Маркстың пікірі бойынша азаматтық қоғам бұл қоғамның материалдық өнімдерін қамтитындардың және онымен байланыстардың барлығы. Осылайша мұнда азаматтық қоғам ұғымының оның ең маңызды құрамдас бөліктері жеке тұлға, оның құқықтары мен бостандықтары шығарылып тасталған. Азаматтық қоғамның мынандай белгілері бар. Жеке меншіктің дамыған институты, өзін-өзі басқаруды дамыған жүйесі, бәсекелес саяси күрестің болуы, плюрализмнің жоғары деңгейі, тәуелсіз бұқаралық ақпарат құралдары, жеке тұлғаның құқықтары мен бостандықтарын сақтау. 20 ғасыр ағымында азаматтық қоғам ұғымы көптеген зерттеушілер назарына түсті. Азаматтық қоғам мен оның мемлекеттік билікпен ара қатынасын зерттеу өзектілігі қатарындағы азаматтар мен олардың ерікті бірлестіктерінің адам қоғамның өмірінде экономикалық, әлеуметтік, саяси, рухани салаларындағы рөлінің артуымен байланысты болды. Азаматтық қоғамның үш негізгі тұжырымдамасын бөліп көрсетуге болады: либералды, демократиялық және міндеттерді бөлу. Азаматтық қоғамның қалыптасуы мен дамуы ерікті негізде құралатын мемлекеттік емес қоғамдық институттарды құрудан басталады. Оларға қоғам өміріндегі әртүрлі салаларда құрылған бірлестіктер, ұйымдар, ассоциациялар, одақтар, орталықтар, клубтар, ресурстар жатады. Барлық осы ұйымдар өзара және мемлекеттік құрылымдармен әртүрлі экономикалық, саяси, әлеуметтік, рухани және діни қарым-қатынасқа түсе отырып, азаматтық қоғамды құрайды. Азаматтық қоғам құрайтын барлық ұйымдарының өзгешелігі оларды мемлекет емес, адамдардың өзі құрып, әрекет етуші заңдар аясында қызмет істетеді, мемлекеттен тәуелсіз өмір сүреді. Азаматтық қоғамның басты қызметінің негізі оның өмір сүруі мен
құқығының конституциялық кепілі болуында. Азаматтық қоғам құру үшін келесі шарттарды орындау қажет. Елде заңды түрде бекітілген жекеменшіктің әртүрлі дамуының және оның кез келген түріне қатысуға әрбір қоғам мүшесінің құқығы болуы. Қоғамда дамыған және сан алуан әлеуметтік құрылымның дамуы. Қоғам құрылымындағы барлық элементтер арасында қатынастарды ұйымдастыру мен реттеудің негізгі әдістерінде елде дамыған демократияның қалыптасуы, жеке тұлғаның әлеуметтік, интеллектуалды және психологиялық дамуының жоғарғы деңгейі және ішкі еркіндігімен толықтай өз бетімен әрекеттесудегі қабілеттілігі. Азаматтық қоғам және құқықтық мемлекет категориялары бір-бірімен толықтырылып тұрады және бір-біріне тәуелді болып келеді. Жетілген азаматтық қоғамсыз құқықтық демократиялық мемлекет құру мүмкін емес, себебі саналы еркін адамдар ғана азаматтық қоғамды құруға қабілетті. Азаматтық қоғам мемлекетпен қарама-қайшылықта бірікте өмір сүріп әрекеттеседі. Осылайша демократиялық саяси режимде ол мемлекетпен өзара әрекеттеседі, ал демократияға қарсы режимде мемлекетке енжар немесе белсенді оппозиция болады. Азаматтық қоғамның мынандай құрылымдары бар: отбасы, қоғамдық ұйымдар, діни бірлестіктер, тәуелсіз бақ, саяси партиялар мен қозғалыстар. Үйге тапсырма: азаматтық қоғам бір қатар міндеттері жайлы жазып келу. Қош сау болыңыздар.